қандай қиыншылықтар бар негізінде арманға? Жаңаөзенде арманға жету қандай қиыншылықтар бар? Жаңаөзен басқа Алматы, Астана секілді қатты дамыған қала емес. Бұнда қыдыратын жерлер де, бір әдемі локацияларды өте көп деп айта алмаймын. Бірақ Жаңаөзеннен болашақта көптеген атақты бизнесмендер, жүргізушілер, журналист, актриса көптеген танымал жандар шығатынына сенемін. Енді именно өзеннің балаларын айтатын болсақ, андай бірнеше балалармен сөйлестім. Бір конкретно арман жоқ. Бүкіл андай мұнайшы бола саламын дейді да. Енді әкелерінің, ата-аналардың бәрі мұнайшы ғой шақта. И бір жаңағыдай басқа мамандыққа барайын деген бір ой жоқ та. Просто крайний вариант мұнайшы. Ол қиналсын, қиналмасын, как сказать. Әкем айтты ғой дей салады, болды. Бара салады. Или ата-анасы айтпаса да, мұнайшы деген өшпейтін мамандығы бар да, бітті болды. А так бір арманы бар оқушыны саусақпен санап бере аламын болды. 5-ші сыныптарға беремін да қазір ше. И қызықтырасың мотивация беріп, мен қазір сендерге альбини беремін, там сникерс беремін дегенде, ағай сникерс пен альбининің ақшасын, жаңағы ақшамен бере саласыз ба дейді да, короче. Затты емес, ақшамен бере саласыз ба дейді. И мен вообще шок болды сол кезде. Тәттіге қызықпайды да, чисто, короче, давай ақшасын бере салсаң болды деген сияқты. Солайынан. Ал арманы бар оқушылар енді басқа мемлекетке кетіп оқып жатқандар бар. Бірең сараң, көп емес. Ал көбісі өзінің осы Маңғыстау облысында қалғысы келеді да. Басқа жерге шығудан қорқа ма, или сондай бір қорқыныштары бар деп ойлаймын өзім. Шынымды айтсам, ата-анам енді бізде менің бауырларым болғандықтан, олар тек қана өзенде оқисың деп айтады, типа өзенде қал, Каспийге түсе сал, что оларға бәрібір сияқты. Ал мен басқа бауырларыма қарағанда, мен ондай өзенде қалғанды ұнатпаймын. Басқа қалаларға кетіп оқығым келеді, өз-өзімді дамытқым келеді. Әке-шешеңді умраға апарғым келеді, там қыдыртқым келеді, Турция. Миымда неше түрлі ойлар бар. Бос уақыттарда танысыз осындай? Біз бос уақытта сол әңгіме айтамыз, үй жинаймыз, күнделікті уақыттарымыз солай өтеді көбінесе. Сосын өзіміздің заттар туралы айтамыз. Осы мектеп бітіргеннен кейін не істейтініміз, сол туралы айтамыз. Жоқ, былай. Кинотеатр. Арасында қыздармен шығып қыдырамыз. Былай көшелердің арасына. Сосын сол. Көшелердің арасында не іздейсің? Біз аралаймыз, басқа аралайтын жер жоқ. Именно рахатчы. Сол үшін көбінесе сөйтіп аралап әңгіме айтып жүреміз. Жалпы оқушыларым, өзім дайындап жүрген оқушылар мен секілді өлең жазам ба деп армандайды. Ақын болсам деп, жазушы болам дегендер де бар ішінде. Енді көбі полицейский болам дейді. Әркімнің арманы әртүрлі. Ұстазына қарай еліктейді ғой оқушыларды. Менің арманым
Шерхан Мұртаза сияқты проза жанрының жазушысы болғым келеді. Бір басшы болып елді көркейту әркімнің арманы деп ойлаймын. Сондай негізінде тағы да бір армандар болған, ғарышқа ұшу деген секілді. Армандар көп қой балада. Осындай армандар бар. Менің арманым ол осы мен мед оқып, сол адамдарды емдеп, өзіме адамдарға көмектескім келеді. Емдеп, адамдардың өмірін алып қалғым келеді. Атақты бизнесмен болу, Алматы қаласына барып, өзімді ары қарай дамытқым келеді. Және Турция еліне барып, сол жақтан өзіме деген көптеген заттарды айтсам бар. Көптеген тәжірибе жинап, осы Қазақстанға келіп, осы тәжірибемді дамытқым келеді. Жо-жо, сен арман. Арманы бар ма сенің? То есть ол арман тек қана не емес. Мамандыққа байланысты болсын, өмірлік арман бар ма? Просто так бай болу. Білмеймін, андай бір қиыншылықсыз өмір сүру. Сол нәрсе ойлап жатқам. Реально осындай Батырхан деген бала бар. Оны қалай қызығушылығын ашуға болады, или мектепті қалай жақсы көргізсек болады деген дейді. Бірнеше адамның ойын сұрадым, өзімізден қарадым. Сөйтсем просто баламен уақыт өткізу керек екен. И менің ойымша, бір белгілі курсқа беру, или футбол ойнау емес, просто баламен уақыт өткізу керек сияқты. Просто уақыт. И сол кезде бала ашылады, қызығушылығын кейін уже білдей бастайсың. Қызығушылығын пока ысыра тұрайық, просто баламен уақыт өткізсек болды. Маңғыстаулық мұғалім Абылайхан Қадыров оқушылармен бірге TikTok-тың жұлдызына айналды. Олардың сергіту сәтінде билеген бие желі қолданушыларына ұнағаны сонша бір тәулікте 1,5 миллион адам қараған. Бір кадрдан видео түсірдік, TikTok-қа сала жердім. Бум, прям 1,5 миллиона, просмотр кетіп қалды. Сонымен вообще шокпыз. Балалар қуанышты, прям ағай біз не дейміз, кинода, телевизордамыз, жаңалықтамыз. Қуанып жатыр да. Просто нәрсеге. Уже баламен жай ғана общение ұстасақ, уже ашылады. Басында өзім шок болып қалдым. Сабақ беріп жатырмын. Кім звондайды, заводшы звондайды. Абылайхан сені Гаранова шақырып отыр. Я в шоке, короче. Сосын бардым, адресін айтты, таксиге міндім да кеттім. Гарановда кісі бар. Сонымен кездестім да. Абылайхан молодец. Осылай в таком духе жалғастыра бер деді. Жақсы дедім. Басында енді мандыраш, ұрсат шығар деген сияқты. Но қолдап жүр мені де. Вот бала мен сияқты ғой. Мені қолдады, уже менде желание ашылды ары қарай түсіруге. А вот мен басып тастаса, мен қайттан не рыба, не мясо болып қалатын едім, короче. И балада да дәл сондай. 2 қосу 2-ні 4 деді ма, мақтап жерсең, болды, бала сенікі уже ашылады. И сенің туған братчикің сияқты болып кетеді да. И Гарона қолдады, дальше больше кетіп барады мен. Маған осы мамандықты таңдауға, осы самғар күнделігі өте көп пайдасын тигізді. Ішінде кім туралы айтылған ғой, енді самғар туралы айтылған ғой. Соныңда заты маған да ұқсас, екеуміздің затымыз ұқсас келеді көбінесе.
қалай ауысу? Мысалға, қалай айтсам болады? Короче, үйде жағдай Ташжарған самғар күнделігі Жаңаөзен жастарын қолдау мақсатында көптеген адамдардың бірлесіп жасаған жұмысы менің өмірімде керемет орын алды. Өзімнің өмірімде болып жатқан өзекті шешілмейтіндей болып көрінген мәселелердің шешімін таба алдым. Күнделіктегі әрбір тапсырманы, әрбір бетті ықыласпен оқыдым. Тіпті қаншама сабақтар күтіп тұрса да осы кітапты бітірейінші бірінші болып деп осы кітаппен айналыстым. Кітаптың ішінде алғашқы болып жаңағы жеті атасынан бастауы бір керемет ерекше сезім болды. Себебі жеті атасын білмеген жетесіз дейді ғой. Апай жаңа сүттер келіп тұрады. Саламатсыздар ма? Қош келдіңдер. Қалай балалар? Ағаларыңыз берген оқулықты кітапты оқып бітірдіңдер ма? Кітап ұнады ма? Ой, молодец. Міне, Мағжанның майталман шәкірттері болашақта үлкен азамат болатын жігіттер. Біздің мектебіміздің мақтаныштары. Сіз де қош келдіңіз. Басқаларды білмеймін. Осы біз жақта ер бала өзін бірінші санайтты атады. Жеті атады. Біріншісі мен Думан, әкем Отарбек, атам Жұманазар, арғы атам Ұлықбек, бабам Байсары, түп атам Аяш, тек атам Мұстафа. 15 минут кітап оқу, телефонға алаңдамау, тағы сондай телефонды қою балдарға бір керемет жаңағы жақсы жаққа өзгертеді ғой. Мен күніне 15 минут кітап оқимын деп, білмеймін қазір сол осыны әдет қылып, әйтеуір бірнеше кітапты бастадым. Телефоннан шығып, әлеммен айналыса бастадым да. Ішінде қаражатқа байланысты құмыралар әдісі болды. Бұл жаңағы менің қаражатымның жақсы жұмсалуына, тіпті мына жерде садақаға да беруге болады деп жазып қойған. Құмыралар әдісі ақшаны өнімдеу деген секілді. Мен де көп алған жоқпын, 450 мың дедім. Күнделікті өмірге 55%, яғни 247.500 теңге. Азық-түлік, киім-кешек деген секілді. Мен бұл жерде бүйтіп ойладым да, 450 мыңмен такси деген секілді Алматыда жүрмін деп ойладым да. 450 мың берсем, 55%-ны күнделікті өмірге жұмсасам деген. 10%-ға 45 мың теңгеге Tesla компаниясының акциясы. Жетпесе жинала береді. Сосын қайырымдылық сыйлық. Оған 10% 45 мың, 22.500 үйдегілерге, ал жартысы тағы да садақаға кетеді дейді. Жақсылық жасауға да көмектесті. Тіпті кітапта жаңағы Абайдың өлеңі де бар. Қазіргі еркін тілде, жастарға түсінікті тілде, заманауи тілде жазылған. Көп андай әдеби кітаптарға ұқсас емес. Жаңағы ұзақ бір нәрсені түсіндіріп кетпейді. Бұны мен 1,5 күн ішінде бітірдім. Қызық болған сонша. Мен осы кітапты жазған адамдарға алғыс айтамын. Осындай керемет кітап ойластырып, армандарымыздың орындалуына бір себепші болып жатыр ғой. Екінші бөлімін асыға күтемін енді. Самғар күнделігі жақын арада шықса да, бізге қазіргі Жаңаөзеннің оқушыларына ерекше әсер сыйлады. Кітаптан ұғарымыз, білеріміз, түсінеріміз өте көп. Олардың ең маңыздысы, менің өзіме қатты ұнағаны, мамандық таңдауыма өте қатты көмектесті. Мен осы уақытқа дейін, әлі 9-шы сынып болсам да, өте көп ойландым. Қандай мамандық таңдаймын, қай қалаға түсем, қай мемлекетте оқимын, өте сұрақ көп болды. Шығармашылыққа қатты қызыққан болатын. Ал кітаптан кейін журналистика саласын таңдаймын деп шештім. Журналистика мен үшін бір бөлек әлем. Осы кітап арқылы мен өзімді аштым. Қай жағын аштың? Мысалы, жаңағы адамдарға ашыла бастадым. Көп сөйлеспейтін едім.
осы кітапты оқи тұрып мен өзіме мотивация алдым, адамдарға ашыла бастадым. Керемет кітап. О, мощно. Молодец.